Ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту. Бұл мемлекет басшысының тапсырмасы аясында ауылдағы медицинаны жақсартуға арналған жоба. Жоба аясында Жамбыл ауданында бірқатар жұмыстар атқарылуда. Мәселен, Қаракемер дәрігерлік амбулаториясы ғимаратының құрылысы аяқталып, пайдалануға беріліп отыр. Медициналық ұйымдардың қажетті құрылғылармен жарақтандырылу деңгейі жақсарып келеді. Тозығы жеткен нысандардың орнына жаңа ғимараттардың соғылуы көңіл қуантады. Бүгінде кез келген уақытта көмек қажет жағдайда алысқа барып әуре болмайсыз. Барлық техникалар мен қажеттіліктер орналастырылған деседі. Мысалыға дерлік осы ағымдағы жылы ауылым ел бесігі жобасы аясында Айша Бибі дәрігерлік амбулаториясы, сонымен қатар Қызылқайнар дәрігерлік амбулаториясы күрделі жөндеу өтті. Сонымен қатар аудандық орталық ауруханасының жылжымалы медициналық көмек тобы 24 елді мекендерге шығып, 10 мыңнан аса азаматқа медициналық қызмет көрсетіпті. Қаралған адамдардың ішінде қосымша диагностикалық тексерулерге 4072 адам жіберіліп, ауруханалық емді қажет ететін 60 науқас анықталыпты. Амбулаторлық емді қажет ететін 500 науқасты тұрғылықты мекенжайдағы учаскелік жалпы тәжірибелік дәрігердің қадағалауына жіберіліпті. Профилактикалық скринингтік жұмыстар жүргізіледі алдын ала. Ем шаралар, прививкалар, қызмет көрсетіледі. Мен акушеркамын, қазіргі таңда 13 жүкті әйелім бар. Ауылдағы тұрғындар бәрі риза. Ағымдағы жылдың 20-ші қазанынан бастап ауыл тұрғындарына профилактикалық тексерулер жүргізу басталды. Қазіргі таңда нысаналы топтың барлығы 17992 адамды құраса, оның 77% қамтылып, барлығы 166 адамнан түрлі аурулар анықталыпты. Оның ішінде жастарды назардан тыс қалған жоқ. Жансая Дүйсенқұл, Сапар Серігұлы, Айқын Ақпарат.